8 бала енді. Қалай етесің 4 ұл 4 қызды енді? Сұрашы. Ойбай енді 40-та келгенде не дейді мынау ау? Қалай 40-та келгенде? Жұрттар 50-дің үстінде ғой қалып жатыр. Мына кім бар ғой, Серхешен жолдас Микаша. Екі бар ғой оларда. Сен кейін енді әңгіме қылып барып ер анамнан сұраймыз ғой. Сіз айтады ғой. Құдай берсе бір сидан гүл болады деп. Өзіңе неге дейміз ғой, сіз айтады ғой. Мен өзің аяқ татап қой кейсің. Тура сондай өзің сияқты сидан гүл болады. Тоқтай енді бір гүл керек. Кімге? Çıkan içinde adalı da var şarjı koysun. Yok yok, bir şey yapın koysun. Ne kadar bir hocam çaydan bir şey yapın. Ya ya ben bu. Yürü kudur sonu ben. Ege şunun tüketkende matrasa şöbüle doğar. Şunun bir anlatında u olak dedi. Şun o hadiste yazılgan. Oğan. Hey. Biz yaşadığımızda ayran şimdiler, kireyi şimdiler. Ne buyurtsa. Қаз шығып барамыз ғой онда. Таңға шейін сондамыз. Мына оны өте жүрген кеше болды. Мына шалым құлақ қалап тұрасың да, бағы шалымның киімі шеген, дай киім. Неге келген кісілерге айтам, батырды шалым құлақ қалмаңдар. 15 жылдықта етіне кетпейді ғой. Ақылпен жаңа. Сол жерде бар ғой иә. Сайрам болып. Домалап тұрып жаттық қой. Айранның арқасында. Сонда бар ғой. Бір бачок айран ішке шығамыз. Иә. Еш айран тәтті де ішіп жүрсің. Бір сутка деген еркін дейтін жаннан өтіп бара жатыр. Бос шалаң шал топырақ сыбыр. Қайдан келесің сен? Сендер қайда кетіп қалғансыңдар дейді. Қарлаш та болды иә. Мен дейді. Екен иә. Шөп тұйықта қаппын дейді. Ақ баян да болды. 15 жылда бас келді. Ақ баян неге мен қалды? Кейін жарықты болды ғой. Ол ана Орынбекті күтіп тұр. Орынбек шықпай қапты, соған сен ол да келмей қалды. Қалқап қалған сен. Дұрыс қой енді. Сонымен шықпақшы болғансың. Бірінші майда. Официально жүрсіз. Жоқ, мен бағана Ақ баянның күйеуі сияқты біреуді көрдім екен Ақ баянның. Жоқ, Фарит ол. Басқа бір жерде. Баяғы қуымшы сайты ұстап, қарит деп ойлаған шыға бастады. Екеміз айығана тұрып өлеп айтатын. Жоқ, қуып жүріп, қаритті ұстап, сарит деп айтайлап тұр. Өзі көрсем жауым кетті. Тағы да Құтайяға кеттіреді ме? Құтайяға кеттіреді ме? Бірде кеттіреген. Сен ай қанат айтқан ғой. Қанат айтқан мен айтамадым. Тоқсақ тұру керек деген. Қалай келіп тұрмын демейсің иә? Таң десе ұйықтап жатсаң қандай енді уже енді шешең ауру енді бүйтіп қарап отырсың жан жақта туысқандарымыз жүр енді таңғы бесте жынды адаммен сау адаммен звондамай ғой жынды білесің ғой соны ара аш қатың ұйықтап жатсың ба дейді де қоясың ғой оқпен оқпен көрмейсің ғой енді оны мысалы ойлаған шығар бір кайфын бұзайын мыналардың моментін деп мен таңғы бесте кім кайф мен сағат 12 бірде жарайды кинодайын енді оның бәрі гладкий болып кеткеннен кейін таппай қалады ғойжоқана болатбекпен бірге талғат деген жігіт істеген алғаш сотовый телефон шыққан әлгі алтел деген соны эриксон деген бүйтіп шығады дәу кірпіш деп айтатын сол шыққан өскеменде содан
Әгі байқыс сол телефонмен сөйлескенде ғана жақсы көреді, звондай береді, айтып сөйлесе береді. Мен жоқ, мағына жоқ. Бір сөз уақытқа қарамайды. Бойдағы жігіт те өзі. Соны уақытқа қарамайды екен мен жатырмыз. Сол бір күні, жаңа машина айтқан сияқты. Таң 4:30-да звондап тұр дейді. Өзі іші спокойный адам да. Әгі простой сөйлесе береді. Бұл сері қамын қалай деп саған. Түнгі 12-ме, 1-ме, таңғы 3-ме, бәрі бір оқ. Сұрым айтты. Сосын болып тек қызғанда ғой. Үйіне звондайды, домашний телефон қызғандайды ғой. Ол кезде сотовый жоқ ана. Жаңа сотовыйдан домашний қызғандайды. Таңғы 4:30 дейді. О, бұл тек қамын қалай десе осын деп. Сөйтіп, ей, оп, тоймайды. Не істеп жатқансыз? Қатыным мен жатырым 4:30. Таңғы 4:30 қатын мен. А, деп тұрған ғой. Таң 4:30 адам не істейді деп айтады дейді ғой. Айғай айтады. Ей, оп, тоймайды. Сол сияқты. Айдын мақұм, как раз мен бір күзде бір неге әйелге баратын болды да, жеті жанында автобусқа мен тұрап келіп шаштырмас болды. Ерте шықты. Таң ерте шықты. Соны айдынның бауыры тұр екен, қазір айдын келе жатыр, айдын тосып алды. Көбінеді ғой. Иә, айдын келе жатыр как раз. Иә, автобуспен. Не, айдын келеді. Тұрақтан звондап тұр ғой сонда. Тұрақтан звондап тұр. Енді тұрақтан соткаға звондап тұр ғой. Енді соттың басымызға оқытпаймыз ғой енді. Бұл енді бар. Енді өзімнің ұйқым ашылды. Бұлардың да ұйқысына қайтып дейді де тұрсыз ғой. Бұл енді бұл ұйқысына ашылған енді не дейді? Дуэт тұрсың ғой әлгі жәрмес. Дуэт айтты, мына жоқ тоймайсың, мен қарсы мен саған 500 звондап десем, жоқ көп жерде енді мен әйгі зуын жағасыттым, өзім тоқтап қайын әді болды. Мен ұйқым немелегі ұзақтың енді ретшін әрсе ішінді. Не ұш бердіңіз? Әрділек кәдің мен? Әрділек кәдің мен? Жоқ, ұлақ сұлайын кәдің мен. Жоқ. Құлағыңа жағы кетті ғой. Бұны алқы дейін өтірмен Алматыға. Аман қара. Не істейді бұл? Дөбекті. Ана бұна серікәлі 300 мыңды жұмыс тауып қойды ғой. Айна? Ой, менде тек керек. Кнопканы басып, ажыратып қана тұрады. Болды. Жай бітірген сол. Ала қарас күні көп жұмақтан бұрат ұлас күні. Күні түні ұйықтағаннан 300 мың айын ақша төлейміз десе, әлі мен жігітім бір жоқ артында сол. Жоқ артында. Жоқ артында. Жоқ артында. Жоқ артында. Сен мәшіңіз деп дейді ма? Рәбе бір жолы. А? Перемей. Жібереді. Квартира береміз де шығынай сол кезде. Кім жақсы болады десе. Жаңа деген бірі жүрді. Ұйықтата берседім де, ала қара екі әйелді бірден жібереді. Айтып жалады соған кетпекші. Ой, қиын. Ес еште. Ой, енді маған жол бүтін осы дейдің дұрыс. Өзі жүйді болам сон. Өзі жүре береміз. Яны зауытын қойсыңыз. Ал қойсайын ба? Ой, бір қол қимылдаса басқаның төрт қол қимылда келеді. Ол өзі бірек болып отырмын. Мен тап беріп отырмын. Жоға әйләдің дұрсында өр қасында бір жол қиянып берісті үш бүтесі үш. Тұған жүрді. Оның да дәрсі болып. Ол ғақсы бақалай дейді саған сен жүр дейсін. Бір жағынан сен маржан дұрыс түсінбейсің, ол таяқтың екіші бар ғой. Серік жақсылықпен саған не жазу, ол қалай деп. Бізді қуып жетсін деп, ұйықтай бере мен таңғы үсте тұрсын деп. Ойлан сөздерде тұрады. Тұрса боқтың сағынасында. Мені көрмей қалады екен, естіп қайдан. Ені сообщениемен келеді, істедім. Әйтті жібереді ғой жақ. Артына сообщениемен жіберетін шығарсың. Артына сообщениемен жібере салу керек қой. Көреміз ғой. Көргіңіз. Оны көргің үшін басылып қалатын шығарсың кәдімгі. Ой, басылмайды ғой. Қашан көреді екен күніңді ашу ғой. Не тебе жинала береді. Бүгін көрмесе еді. Әлі дұрыс шай ішіп отырмын, әлі де шай ішіп отырмын. Әйнес қызым деп. Төртем шай ішіп отырып тұр, ер әлес қыз болды. Жатып қалдың ба? Жоқ, айтып отырсыз. Мен өзім ойнап бірде бірде жатамын, бірде ұйықтаймын. Не істеп отырсың? Келе жүріп отырсың. Тағы звондап отырсың. Ол кезде кім звондады?
Akırdan. Bana tanıdım, bir iş geldim. Ben de tık bir iş. Karışım benim, bir buku okuyum onu. Sen verdin o kadar, hepsi bunun iyi. Karmakan yerine okuyordun. Karışım bunun, bir iş geldim. Her yerin sosu var.